Ассалаумағалейкум, достар, ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мына Ресей автокөлігі учеттан шығарып тастаса, не болады? Иә, папашкинің машинасын учеттан шығарып тастады. Некси, Ресей көлігі тұғын, штрафстоянкаға қамады. Оны шығарып алдық ертесіне. Және де енді соны учетқа қойдық бір жылға, уақытша бір жылға қойылды. 25 000 теңгемен қойып жатыр екен бір жігіттер. Қазіргі таңда учетта бар. Мынау Автоураган дейді ғой Түркістан қаласында, соны Телманда специальный мына ГАИ қызметкерлерден барып тексерттім. Иә, учетта бар. Жақсы жаңалық қой, иә. Ресей автокөліктерін смело, қорықпай ала берсеңіздер болады. Және де, достар, Абзал Абу Ютуб каналына тіркеліп, лайктарыңызды басыңыздар. Алда әртүрлі тақырыпта, көп адам сұрайды, «Ютуб каналыңда не тақырып?» дейді да, әртүрлі тақырыпта шығады. Алдағы уақытта әртүрлі тақырыпта видеолар шығатын болады.